Сәлем достар, қайырлы күн. Сіздермен бірге Тойбастар Ақбаян. Алдағы келіп жатқан жаңа жылға, яғни сыйлық сыйлағанға әдемі қорапшаларды өз қолымызбен жасаймыз. Ол үшін бізге Pinterest және PicsArt программасы қажет. Осы екі программа арқылы біз шаблон жасаймыз. Яғни өзіңіздің ойыңыздағы, өзіңіздің фон ұнаған түстегі түстермен шаблон жасаймыз. Ол үшін бізге бірінші Pinterest қажет. Pinterestке кіреміз. Мысалы, осындай неше түрлі новогодный фондар дайын тұр. Болмаса, мысалы, поискқа кіріп, астындағы содан кейін осы жерге новогодный фон деп жазайық. Новогодний фон дейді. Мысалы, біз қазір қоянның қорапшаларын көрсетемін. Яркий свет, мысалы, ашықтау, осы свет ұнап тұр маған. Қазір осы толық ашылса, скачать етіп аламыз. Анық ашылса, соғырлым әдемі көрінеді. Суретке шыққанда, міне соған ұқсас осындай суреттер пайда болады. Соған ұқсайтын. Өздеріңізге ұнаған кез келген фонды тартып аласыздар. Осылай төбедегі 3 нүктені басып, скачать изображение дейміз. Изображение скачаны. Енді тағы 2 фон аламыз. Көкті алайық. Көк неме, онша емес. Ұлға да қызға да келе беретін түстегісін алайық. Мысалы, новогодный, мысалы, осын алайық, шарики нелермен. Скачать изображение 2-3 фон алайық. Өйткені бізге мен 3 түрлі қоянның қорапшасын көрсетемін. Бізге алдағы уақытта келіп жатқан жыл қоян жылы. Соған 3 түрлі фон алайық. Мысалы, жасылды алайық. Уже пын жандай не болып кетеді екен. Басқа логотиппен тұр, яғни бұны алсақ болады, бірақ логотипі көрініп қалады. Енді астында осыған ұқсас фондар шығатын шығар. Жасыл свет негізі жақсы көрінеді. Осыны алайық. Бұл ашылмайды. Ода онша болмайды. Бір жасыл қалай болады екен. Осы ма? Жасыл. Зеленый новогодний фон дейді. Анықтауы керегі, неғұрлым суретті шығарған кезде анық болып шығу үшін. Мысалы, мынаны алайық. Скачать изображение. Сақталсын. Изображение скачаны. Енді шығамыз. PicsArtқа кіреміз. Менде дайын шаблондар бар өзімде. Сол шаблондар арқылы жасаймыз. Шаблондар қажет болса, комментарийға жазып кетіңіздер. Мен сіздерге шаблонды беремін. Міне, бірінші қоянның қорапшасы осыны аламыз. PNG форматта. Астыны жылжыту арқылы рисоватқа басамыз. Астындағы добавить дегенді басамыз. О жерде фото дегенді басамыз. Яғни, мысалы, осы сарын ала берейік. Төбедегі галочканы басамыз. Осыны сразу істеп алмасаңыздар, қайтадан уже менде болмай қалды. Назад қайтадан шығамын, добавить басамын, фото басамын. Жұмыс істей алмай қаламыз, астындағылар кетіп қалатын болса, осылай именно созу арқылы қоянды жауып аламыз. Сөйтіп, төбедегіні 2 кубикті басып, аст үстіне осылай ауыстырамыз. Және де мынаны былай ары бері жылжыта беруге болады. Бірақ міне
қоян толық жабылып тұру керек. Сол 2 кубикті қайттан бассаңыздар, қандай болып тұрғанын көреміз. Міне осылай. Енді төбедегі галочканы басып сақтап аламыз. Бұның енді біз формасын келтіруіміз керек. Инструментке кіріп, мысалы, обрезатқа кіріп, 3/4-ке қойсаңыздар, 3/4 осы А4 форматқа сәл болса да сәйкес келеді. Сөйтіп галочканы басамыз, сохранить, галерея сақталды. Енді назад артқа қайттан шығамыз. Сохранить ете салайық. Енді тағы да смотрит все дейміз. Екінші нені көрсетейін сіздерге, қояндыкін, мына бір түрін көрсетейін. Бұл А4 форматқа келмейді. Осыған қазір фон қойып алайық, содан кейін қалай А4 форматқа келтіретінін көрсетемін. Добавить дейміз, фотоны басамыз. Бұл қоянға мен жасылды алғым келіп тұр. Квадрат и былай алайық. Сәл созамыз ба, жоқ или? Осылай созын қарайық. Галочканы басамыз. Енді осылай қойып аламыз. Астындағы стрелка арқылы үлкейтіп аламыз. Мынаны сәл созамыз. Осылай созып қараны жабу керек. Енді төбедегі қайтадан 2 кубикті басып, 2 суретті алмастырамыз. Мысалы, былай. Жерден көрінбейді екен, онша. Қайтадан галочканы басып, мысалы, кішірейтсек болмайды. Осылай жасай берейік. Немесе басқа фон алайық, келмейтін сияқты. Добавить фото. Мына фонды ала берейік, ақ фонды. Галочканы басамыз. Мынаны ауыстырып аламыз. Мынаны қоянға сәйкестендіріп алуымыз қажет. Былай созамыз. Бұның өзі қазір келмей қалатын сияқты бізге. Немесе былай аламыз да, созын құрайық. Мынаны айналдырайық. Енді ауыстырып көрейік, қалай қойылады екен. Болады. Енді галочканы басамыз. Сохранить етіп аламыз. Енді назад шығамыз. Смотрит всеге кіріп, А4 форматтағы фонды аламыз. Алдыңғы менің видеоларымда А4 форматтағы фон видеоның астында бар. А4 деп мен өзім сақтап қойғанмын. Керек фонды, міне А4 фон. Енді осының үстіне добавить фотоны басамыз. Астындағы инструменттер жылжыту арқылы жаңағы жасаған қоянның қорапшасын аламыз. Міне осылай А4 форматқа қоянның өзін осылай келтіріп аламыз. Асты үстін және де жанындағы стрелка арқылы. Менде запрещен болып көрсетілмей тұр. Менің алдыңғы бір видеоларымда көрсеңіздер, иншотпен істеп бергенім бар, осындай көрсеткем қалай істейтін. Pixart'та тура солай істейсіздер, жаңағы астындағы осы инструменттер арқылы добавить фото арқылы алып, қоянды алғаннан кейін өзі түседі осы А4 форматтың үстіне. Соны соңкен созып А4 форматқа келтіресіздер. Именно неге екен білмеймін. Pixart осы добавить фотоны алған кезде запрещен, не скрин жасалмайды, не видеозапись істелінбейді.
маған тіркеліп, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп, коммент қалдырып отырыңыздар. Алда тағы да басқа да қорапшалардың шаблонын жасап, өзіміз жасап үйренеміз. Сау болыңыздар. Төбедегі стрелканы басу арқылы сохранить галерея деп сақтап аламыз. Сау болыңыздар.